Оқырмандар, лавр жапырағының сиқырлы қасиеттері өте көп. Өзіңізге сақтап алыңыз. Лавр жапырағын жастығыңыздың астына қойсаңыз, жақсы түстер көресіз. Үйіңіздің адам басатын әр бұрышына бір жапырақтан қойыңыз. Лавр жапырағы жаман аурулардан айықтырып, жамандықтан сақтайды. Егер үнемі өзіңізбен лавр жапырағын алып жүретін болсаңыз, ол жамандықтан және кездейсоқ қайғылы жағдайлардан қорғайды. Жапыраққа арманыңызды жазып отқа тастаңыз. Уақыт өте келе арманыңыз орындалады. Лавр жапырағының ең керемет сиқыры бұл лавр ароматы шаршағанды басады. Лавр жапырағын баланың төсегінің астына қойып қойса, ол тіл көзден сақтайды. Егер сіздің қаржылық жағдайыңыз нашарлау болса, онда лаврдың бір жапырағын әмиянға салып қойыңыз. Ақша көптеп келеді. Ай туған сайын жапырақты жаңартуды ұмытпаңыз. Құрметті оқырмандар, осы лавр жапырағының сиқыры сіздерге ұнаған болса, лайк басыңыздар, комментарий жазып кетсеңіздер, мен қуана-қуана келесі видеоларды шабыттана түсіретін боламын. Сау болыңыздар.